Қызылжарда 12 адамды үсік шалды, ал Қызылорда жұртшылығын екпінді жел әбігерге салуда. Елімізде ауарайы әлі қолайсыз, жүздеген көлік діттеген жерге жете алмай жолда тұр. Өңірлердегі тілшілеріміз жағдайда толығырақ жеткізсін. Қызылжарда аяздың беті қайта бастады. Аймақта бір апта бойы сынап бағанасы 30 градустан түспет, ал кейбір күндері тіпті 40-қа дейін жетті. Саршұнақ аяздың әлегі аз болмады, жолдар жабылып, жұрт алыс жақын жерге қатынай алмады десе де, қытымыр қыстың қаһарына ілінгендер де жоқ емес. Теріскейде 12 адамды үсік шалды. Поступило 12 человек. Бір аптаның ішінде жарақат бөліміне 12 адам түсті. Бірі балық аулауға шықса, енді бірі қырдан малын іздеп кеткен. Олардың аяқ қолдары үсіген, 5 адам ауруханаға жатқызылды. Қазір дәрігерлер олардың дене мүшелерін сақтап қалуға тырысып жатыр. Егер жағдайлары оңалмаса, операция жасауға тура келеді. Күн райы енді сақылдаған сары аяздан екпінді желге ұласпақ. Ауа райы тек келесі аптада ғана қалпына келеді, дейді синоптиктер. Ал қызылордалықтар қатты желдің зардабын тартып отыр екен. Ол жайында әріптесім Мөлдір Қожахметова айтады. Я абзал, Қызылордада жердің екпіні қатты. Соның салдарынан қаланың кей бөлігінде электр жарығы өшіп, үйлер жылымай, тұрғындар бүрсең қағып отыр. Студенттер мен оқушылар онлайн оқу режиміне көшті. Табиғи құбылыс өзінің кесірін қаладағы нысандарға да тигізуде. Кейбір ғимараттардың сыртқы беттері мен шатырлары желге шыдас бермей опырылған. 5 ғимараттың сыртқы қасбеттерінен кейбір жерлері ақаулары пайда болып отыр. Енді алайда оларды дер кезінде барып қалпына келтіруде. Жеңіс көшесіндегі 99-шы үйдің сырт қасбеті обшивкасы түсіп қалған. Ол обшивканы негізі 2020 жылы күрделі жөндеуден өткен тұрғын үй. Жел басылғаннан кейін бұл жұмыстар барлығы қалпына келетін болады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты жол патрульдік полиция қызметкерлері де тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс жасап жатыр. Олар соңғы 3 күнде 100-ден аса автокөлікке көмек көрсеткен. Оның ішінде шетелдік азаматтар да бар. Автокөлікке көмек көрсетілді. Автокөлікке жүреді. Ішінде 6-8 болса. Россиядан, Перімнен, Шымкентке қандай көмек, медицина көмек керек па? Үш жылы ғой, а? Үш жылы ма, қалай? Температура, автобустың іші. Болды, болды. Желдің екпінінің қаттылығы сонша мен де ұшып кетейін деп әзер тұрмын. Абырой болғанда табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккен адам жоқ. Дегенмен төтеншеліктер бұндай ауа райында алыс жолға шықпауды ескертеді. Себебі ертең де шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 28 метр болады деген болжам бар. Мөлдір Тоқтасынқызы, Абзал Құрманкен, Жаслан Мәлік, Астана Таймс.